Все, ё-моё, тұрайын. Ема, ютуб қосып ұйықтап қалыппын ғой. Е, таң атып 9 сағат неше болды? Ема, сағат уже 10:30 болып қалыпты ғой. Ема, дала не болып отыр екен? Ё-моё, барып қойып тастаппын ше. Туалетке кіріп қойып тастаппын. Е, айтпақшы, туалет жабылмады әлі. Не істеймін енді, ана кранға барып бет қолымды жуа салайын. Ох. О, рахат. Жуып алдым, енді не істейміз? Тамақ жоқ па енді вообще? Там жоқ тамақты. Мына қалай жауып жатты, түсінбедім. Жайда жабылар. Ё-моё, далаға шығайыншы, есікті құлыптаппын. Иә, дұрыс. Ё-моё, барып грядка тазалап қойып тастадым мыналарға ше. Әйтпесе кузницаға қазір барып грядканың заттарын алайын. Енді алайын қазір. Ё-моё, терезені бүкіл шөп басып кеткен ба даланы? Ё-моё, даланы шөп басып тағы да тазалау керек болды. Айтпақшы, видеомыз хей, йоу, бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге мен Неон. Қалайсыңдар, достар? Иә, достар, қазір мен грядкамды тазалап жатқан болатынмын. Білмеймін, достар, қазір не кузницаның қасына шөп басып кетіпті ше, жамандай ше. Ё-моё, не істерімді білмей жүрмін енді, достар. Тазалап тастау керек болып жатыр, достар. Келесі, достар, айтпақшы, кеше мен, короче, кеше, короче, алдыңғы видеоны көрген шығарсыңдар, короче, ағаштың ішіне үй салған болатынбыз. И соны, короче, салуын салып, потом бағана түнде сол жаққа жатып қалыппын ше, потом соткам келді кеше, сосын телефонымды ашып, короче, симкасын бүкіл салып, түнде барлық нәрсе істеп алған болатынмын. Енді, достар, қазір картошкаларын бүкіл жинап тастайын. И потом ауылдағыларға қарап қойып тастасам, әйтпесе ешкім көрмейді ауылда ше, че-то. Ей, жительге не болды? Ей, житель, не болды? Ей, көке, ой, көке деп қойған не болды? Ё-моё, ауылда бүкіл жоғалып жатыр, қайда кетіп жатыр, білмеймін, жоқ болып жатыр. Еще мирді айлықты бермей жатыр. Ё-моё, ауылда бәсе сол көрінбейді че-то кешеден бері. Ей, еще ана ауылға бір ауру житель келіпті, білмеймін, адаммен амандаспайды, амандасқан қайтемін. Таңертеңнен бері ауылға тыныштық бермеді, айғайлай береді, айғайлай береді. Е, бәсе, бағана ұйықтатпай қойды ғой мені. Сол айғайлай береді, айғайлай береді, шаршап кеттім ана жительден бар ғой ше. Ё-моё, жарайды, оны бірдеңе қылып сөйлесем. Жарайды, оны житель. Ема, достар, бағана таңертеңнен бері айқайлап отқан ана жаққа бір ауру житель келіпті, короче, сол житель. Бағана таңертеңнен бері айқайлап жатыр дейді, айқайлап жатыр дейді. Еще мыло алғызып бермей жатыр. Ауылда жительдер жоғалып жатыр дейді кешеден бері. Ей, не жет? Ауылда житель қашаннан бері жоғалып жатыр? Білмеймін, кешеден бері жоғалып жатыр, вообще бар ғой, не солай жатыр. Ё-моё, ана жительді шақырып көрейік, кеттік. Житель, житель, че там, қалай жағдай? Е, қалайсың, не болды? Жақсы, жақсы, не ше, ата? Ауылда қашаннан бері житель жоғалып жатыр? Е, білмеймін енді, тура көршімнен түнде біреу ұрлап кетті. Білмейсің ба вообще? Ё-моё, ауылда камера жоқ аттайын, достар. Ауылда, достар, жительдерді біреу ұрлап жүр, достар. Но бірақ ауылда көретін камера жоқ. Ну, секіріп өзімен өзі ауырып жатыр. Достар, ауыратын житель жүр ауылда, білмеймін. Көрші житель аман ба екен? Ей, көрші житель бар екен. Ема, ауылға мына житель че-то подозрительно, достар, ше. Мына шөптің бүкілін қырқып тастайын. Потом не істейтін боламын? Амандасып барып қайтайын. Сөйлесіп қайтайын. Қазір барып сөйлесіп қайтайын. Ей, кішкене жай ма сіздікі? Ей, қайтейін деп едің мені? Жарайды, жарайды, аман, просто амандасайын деген ғой. Амандаспай ақ та қой. Е, что-то подозрительно. Жарайды, достар, мына бүкіл шөптерді қырып тастамасам, мына өсіп кетті жаман десе шөптер. Көзіне салмаңайын. Осы ауру житель осы үйге көшіп келді ғой деймін ше. Мына церковьқа көшіп келді дедім. Жер ема дырка что-то, достар. Что-то бір дырка тұр. Жарайды, бір жаман жасап жатқан шығар, мән бермей ақ қояйық. Қайта бұны қарап. Мына бүкіл достарды қырқып қырқып тастайын. А то мына шөп басып кетті мына достар. Ема қашан кеше ғана нормально тұрған еді, достар, көрген шығарсыңдар енді. Кеше кузнецаның қасында жүргенде алдыңғы видеода, короче, нормально тұрған да, білмеймін бір күннің ішінде қалай өсіп кеткенін. Анау что-то қуады ғой. Е, бауырым, не секірмей тұрасың мүмкін былай қарай. Ема подозрительно что-то, достар, мынау секіре береді екен. Жарайды, достар, қазір бүкіл шөптің бүкіл қырқып алдық енді, короче, мынаның ішінде керек емес. Гүлдерді лақсалайық, короче, маған кішкене керек емес мыналардың біразы. Сендер лайктарыңды басып арнаға тіркелуді ұмытпаңдар, достар. Тезірек мені 100 подписчикке жеткізіп тастасаңдар, керемет болатын еді. Жарайды, достар, енді мен не істеймін бар ғой ше, ана житель что-то подозрительно түнде алған деймін ба деп тұрмын ше. Что-то ана житель что-то, достар, подозрительно. Мына қараңдар, жүр жаңа қуып. Сөйтіп не бүйтіп қарайтын. Что подозрительно, достар. Жарайды, достар, енді қыз біраз айын қыз. Бірақ мына житель үйінде ме екен, қарап сұрап көретін. Тук тук тук, біреу бар ма? Ашық тұр ғой. Ешкім жоқ мына үйде. Түсінбедім. Че? Ана жер дырка. Білмеймін, 2-3 күн кешеден бері тұр. Кеше біреу қазып жатқан не болды? Достар, мүмкін қазір анау қарамай тұрғанда кіріп кетеміз. А, достар. Қазір алайын, пышақ алайын. Мечімді алайын, достар, пышақ тайпын ғой. Потом қазір көретін боламыз, достар, лайктарын басып арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. Тағы да өйстіп қарамай тұрамын, достар, жай жай. Кіріп кетпесем. Көрмей тұр, достар, что-то. Көрмей тұрған жай. Достар, кірдім. Көріп тұрған жоқ қайда. Көріп тұрған жоқ, достар. Ема не бар? Ё-моё, немене болып жатыр, достар, мына ішінде? Донаш төлеу керек. Ема қып-қызыл факел. Ё-моё, ана байқау керек басын жайын. Чё за фигня, достар? Документтер тұр, неше түрлі. Не документ маған? Бір көрейін қойып достар. Ей. Ема, достар, мына қараңдар, біреуінде жительдің документі тұр, мына қара. Ашып көрейін. Мына қара, ауылдың, достар, ауылдың біраз жительдері. Мына көрші ауылдың жительдері. Игрок номер 1. Игроктар. Тағы да игроктар. Жительдер. И последний. Достар, мынада менің документім қайда бар? Түсінбедім. Че, ана рисктер, достар. Кіріп көремін бе, мына достар. Жоқ, менің документім бұл қайдан алған? Мен документім ешқайда тапсырған жоқ едім ғой. Анау кіріп қалып жүрмесін, достар, қазір ше. Кіріп қалып өзі өлтіріп тастап. Мына жақта не бар екен, есікті ашып көретін ше. Қатып отыр. Ё-моё, қауырақ қой есік. Ух. Ей, жительдер. Ей, жительдер, не істеп жатсыңдар? Не ол, көмектесші маған, көмектесші. Ей, тоқтаңдар. Фу. Ё-моё. Игрок. Көмектесші, не ол? Көмектесші дегенде, тоқта, сендер қашан ұстап алған? Ей, кешеден бері ұстап алды. Кешеден бері тым тамақ ішкен жоқпыз. Қарнымыз ашиды, ашып өлейін деп тұрмыз. Ё-моё, мына кілт қайда екен? Ё-моё, достар, мына қараңдар. Ей, жительдер, короче, мен сені құтқарамын қазір. Тыныш қана, ештеңе ешкімге айтпаймыз. Мен қазір шығып кетемін да, милицияға звондап, полицияға звондап, шақыртатын боламын. Иә, иә, сөйтші, көке, әйтпесе болмай кетті. Ё-моё, достар, қараңдар. Ё-моё, мына шығып кетеді, шығып кету керек деймін. Тыныш қана, маған көрінбей шығып кету керек, достар. Қарап короче, көрмей тұр, иә, достар. Тыныш қана. Ойбай, қайда? Опа, достар, жедел, жедел, жедел! Не болды, ё-моё? Ей, жедел, ана ауру жедел бар ғой, маньяк, сол ше. Короче, саған тыныш қана айтайын. В общем, анау ше, біздің ауылдағы бүкіл жительдер ұрлап жүр. Ей, тыныш тұршы. Ё-моё, оны өлтіріп. Ей, тоқта, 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 тоқта! Оны тихаря ғана, мен қазір полицияға айтып аламын, и потом ол келеді. В общем, жаптырып, ауылдан қуып жіберетін боламын. Иә, сөйтші, көке, әйтпесе болмай кетті ғой. Жарайды, жарайды, сөйтемін. Ё-моё, барып үндемей ғана, достар, кішкене тыныш қана үйге кіріп, тез тез полицияға звондап, шақырып алайық, достар. 102. Алло, бұл полиция ма? 13-ауылға тезірек кету керек. Келген соң көресіздер, маньяк бар ауылда. Жарайды, жақсы. Ё-моё, достар, ема, мә, менде камерамның зарядкасы аз қалып жатыр. В общем, достар, видеомды аяқтайын. Короче, сендер маған кока, давайте, ой, кока деппін ғой, не оны, давайте, достар, видеоны лайк, ұмытпаңдар. Давайте, достар, пока пока, чао, достар.